Сәлем, достар, эфирде Репост бағдарламасы. Сіздермен бірге Назым Қайрат. Әлеуметтік желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Шығыс Қазақстан облысында қаңғыбас иттер 7 жасар бүлдіршінді талап тастады. Ақпаратпен жергілікті пабликтердің бірі Инстаграм желісінде бөлісті. Жазбада Лесхоз ауылының тұрғындары қауіпті аймақта тұратындықтан, яғни қоқыс төгетін орынның жанында, жантүршігерлік жағдайлардың жиі орын алатынын жазған. Бұл маңайда жарық жүргізілмегенін, ал қоғамдық көлік кешкі 6-да тоқтап қалатынын жеткізген. Сәйкесінше мектептен қайтатын балаларға өте қауіпті. Қаңғыбас иттер неге жүйелі түрде ауланбайды? Бұл мәселе қашан шешіледі деп жергілікті билікке наразылықтарын білдірді. Белгілі болғанда 7 жасар қыздың оқиғасына байланысты Шығыс Қазақстан облыстық полиция департаменті сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізуді бастап кетті. Барлығы жіті назарға алынды. Мынадай жағдайдан кейін облыс әкімдігі Лесхоз тұрғындарының базынасына құлақ тұрып, мәселені майшаммен қарайды деген үміттеміз. Мен тұратын қаланың шетіндегі 28-ші тұрғын ауданының Нұрлы көш көшесінде де қаңғыбас ит өте көп. Кешке таңертең өріп жүреді, ит атушылар келет, бір-екеуін атып қайтып кетеді. Бұл да бүгінде өзекті мәселе болып тұр. Елімізде жұмыртқа мен көкөністің бағасы арзандады. Өткен аптада әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы Қарағанды облысы мен Алматы қаласында 0,1%-ке төмендесе, Түркістан облысында бұл көрсеткіш 0,6%-ке дейін түскен. Сондай-ақ 10 желтоқсаннан бастап Қазақстанның жұмыртқа өндірушілер қауымдастығы республиканың барлық құс фабрикалары бойынша тауық жұмыртқасының бағасын 16%-ке, яғни бір данасына 37 теңгеден 32-31 теңгеге дейін төмендетті. Премьер-министр орталық мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдарға әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерінің бағасын тұрақтандыру және төмендету жұмысын одан әрі жалғастыруды тапсырды. Келесі жылы ұн, май, ет өнімдерінің де бағасы арзандайды деген үміттеміз. Енді пойыздың бекетке келу, кешігу уақытын СМС хабарлама арқылы біліп отырасыз. Жауапты компания теміржол қызметінің сапасын жақсарту үшін осындай тетікті іске қосты. Бірақ хабарламалар билет railways.kz сайтына тіркелген пайдаланушыларға және кассада билет сатып алу кезінде өзінің байланыс деректерін қалдырған жолаушыларға ғана жіберілмек. Сондықтан компания өкілдері билет алған кезде байланыс нөмірін дұрыс көрсетуді және оларды жаңартып отыруды ұмытпауға кеңес береді. Оқырмандар, мұндай хабарламаны енді ғана шығарып жатыр ма? Әуе тасымалында бұл сервис баяғыда іске қосылды емес пе? Осы уақытқа дейін қайда қараған? Оның үстіне ресми сайттарына көбісі тіркеле бермейді. Сондықтан билетті кез келген басқа компания арқылы сатып алса да, СМС хабарлама келу керек қой. Қызмет сапасын әлі де жақсарту қажет деп пікір білдіруде. Ештен кеш жақсы деген, келесі жылы жолаушыларға бұдан да ыңғайлы тетік түрлері қосылатын шығар. Ал әзірше мына сайтқа тіркеліп алыңыз. Жаңа жылға билет алсаңыз, пойызыңыздың қанша уақытқа кешігетінін алдын ала біліп, үйден асықпай шығасыз. Батыр Жүкембаев мексикалық қарсыласы Хуан Хосе Мартинес Альварестің жауырынан жер искетті. Монреальде өткен кездесуде жеңіс тұғырынан көріну үшін отандасымызға 1 минут жеткілікті болды. Ол Альвареске бірден қысым көрсетіп, ауыр соққының астын алды. Нәтижесінде үздіксіз соққы жасауының арқасында техникалық нокаутпен қарсыласынан басым түсті. Бәрі Канело деп ойлап қалған сияқты ғой. Бірақ қазақ жігіті жарады, осылай Канелоға да жетеміз бұйырса. Құтты болсын! Кеше ғана Парижде 19-ші балалар Евровидениесі халықаралық байқауы өтті. Еліміздің намысын Әлинұр Хамзин мен Бекнұр Жәнібекұлы қорғады. Қазақстан бұл сайысқа 4-ші мәрте ғана қатысып отырса да, музыкалық байқаудың тарихында болмаған дүниені жасады. Балалар Евровидениесінде бірінші рет ерекше бала өнер көрсетіп, еуропалықтарды таңдай қақтырды. Шетелдік басылымға шыққан мақалалар бұған дәлел. EU Today басылымы биыл балалар Евровидениесі байқауында Қазақстаннан ерекше қатысушылар қатысты. 11 жасар Әлинұр Хамзин мен Факамелей аурумен туылған 9 жасар музыкалық вундеркинд Бекнұр Жәнібекұлы. Бекнұр қазір Страсбургке тұрса да туған елінің атынан қатысты. Және осы арқылы Қазақстанның мүмкіндігі шектеулі азаматтар қозғалысының символы болды. Еліміздің атынан өнер көрсеткен Бекнұрға да Әлинұрға да алдағы бастамаларына сәттілік тілейміз. Менде әзірге осы. Желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.